Алло. Айдос кызмыш келе бер деп. Алло. Иә, Алло, иә. Аслан кам. Ассалаумалейкум. Серик ага, бизде былай болуптур. Бизге бар ғой осы бүгүн эртең заданиені проектированияны бітіріп, заказчикке алып уже жылдамдатуу керек болуп тур да. Сол биздин жумусту жылдамдатуу үчүн заданиеден башка кандай нелер керек? Мен геология менен сүйлөштүм, геологтор менен. Олар бүгүн жообун берет. 7 балма, 8 балма точно айтамыз деп биз карап алайык деп отур. Ол жерде 7 бала 100%. Жоқ, 7 бал болғанда ол жерде былай да, олардың отчетында көп информация жазғанда, керегі бар, керек емес нәрсені жазған. Жақсы, мен ана бүгін қараймын, задание на проектирование бар ма? Мен ана күні задание на проектирование сұрадым ғой сіздерден. Керек болса, қажет болса, біз дайындап берейік заказчикке дедім. Айдеке. Жоқ, сонымен жаздым ғой. Біз өзіміз жасайтын болдық. Өзіміз жасап беру керек болып тұр. Олар көп нәрсені түсініп тұрған жоқ қазір. Олар айтады, біз тетрадь салған жоқпыз, садик салып көрген жоқпыз, біз бере алмаймыз дейді қандай заданиені. Алдында да біз өзіміз жасағанбыз, бірақ онда практически ештеңе жазылмаған. Ол кезде бізде кейіп орыс қыз болған, Лидия Николаевна деген. Почему-то ол дұрыс жұмыс жасамаған, соның кесірінен қазір проекті бітпей қалды ғой. Енді қазір бітіру үшін бізге жылдамдату үшін сол бірінші заданиемізді істеп болсақ. Ол сонда мен бүгінгі тапсырма беріп, онда формировать етеміз задание. Срок қандай болып отыр? Срок қандай қабылдап жатсыздар? Срок проектирования. Бізге бар ғой, біз просрочили мынаны негізі. Мен осы көктемге дейін талон алып беремін дегем, то есть экспертизасын сұрап беремін дегем. Потому что бізге екі вариант болды да, либо предоплатаны қайтару керек болды, либо біз мына проектіні қалдыру керек болды. Бізде жылдың аяғында ақшаның бәрі ұсталып кетті да, уже предоплатаны қайтаратын уже мүмкіндік болмай қалды. Енді бізге қазір доп соглашение олар айтып отыр, ақшаны қосып төлеп берейік дейді, там наружный инженерный сеть болу керек, там тағы да ұсақ түйектер бар. Олар жұмыс істеуге дайын тұр ғой сізбен ары қарай, мен түсінгенім. Дайын тұр. Бізге сол не болып тұр. Мен қашан майға дейін үлгереміз бе, бәрінен шығарып, экспертизадан шығарып. Үйде көкке уже олар бастайды майда уже строительствоны. Не бізде февраль басталды дейінші, февраль, март, апрель. Майға шейін экспертиза кіретін шығармыз енді. Майға шейін. Бізге экспертизаны алып қою керек болып тұр майға шейін, көрдіңіз бе? Ондай болатын болса, 45 рабочий күн ғой онда. 45 рабочий күнің ол 2 ай деңізші, өлгенде. Бізде уақыт жоқ. Қазір бізге анау көп қой ештеңе шешілмеген ғой әлі қайда. Не говоря, эскизный проект әлі шешілмеген, көп жұмыстар жасалмаған, мынау сейсмоизоляция туралы мәселесі шешілмеген, наружный сет туралы вообще ештеңе жоқ сіздерде. Мысалға да, ол нереально ғой бір айдың ішінде. Наружный сетте оны біз тез өзіміз істеп аламыз. Наружный сет қиын емес ол жерде. Бәрі сеттің бәрі тура жанында түгел. Су да жанында, отопление да жанында, электричество. Оны мен өзім айналсам наружный сетпен полностью. Сіздерге сол іші болса, қазіргі проекттің состояниесі, в общем, қайтадан заново істеу керек па, соны айтыңызшы маған. Өйткені бізде корректировка жасау керек қой, қайтадан бәрін анау АГС-кадан бастап бәрін қайтадан қарап шығу керек қой, заново істеу керек қой. И жаңағыдай айтып отырмын ғой, мынау сейсмоизоляцияңыз бар, ол неге влиять етеді ғой, тоже архитектураға влиять етеді, конструкцияға влиять етеді, бір-бірін сүйрейді ғой. И істелген жұмыстың бәрін қайтадан жасау керек, корректировка жасау керек та. В частности, АГС-каны кіргізу керек, мен айтқан нәрселер жасау керек. Ол қиын емес қой олардың бәрі. Жоқ, қиын емес қой. Басқа да балалардың бәріне задание берсеңіз, олар тез істейді негізі. Жоқ, енді ол былай ғой, Айдеке, мен сізді түсініп отырмын, жасауға теоретически болады, но бірақ бір ай деген бұндай жұмысқа енді нереально ғой, енді ол бірдеңе шығады, бір сұрақтар шығады арасында. Бұл деген сложный технический жұмыстар ғой, бір айда нереально, хотя бы 2 ай болса, еще более-менее болар еді. Үлгермейміз бір айда, мен сізге сразу айтамын. Қазір біз кірсеміз, урадап жүгіреміз, бірақ бір айдың ішінде үлгермей қаламыз. Реально қарайық та мәселеге, реально қарайық мәселеге. Хотя 1,5 ай деген ғой, қазір хотя бы 1,5 ай. Дұрыс айтасың. Мартта кірсе, как раз майда шығады екен ғой, март, апрель, май как раз майда шығады. Иә.
Сол. Онда мисалы үчүн караңыз, казыр конструкторлорго задание сиз бере алмайсыз, пока расчет болмоюнча, конструкторлор түштүнкү истей алмайт го. Мисалы үчүн Аслан КЖ Кибердин деген. Мына не ұстайды бізді. Аты не жаңағы сейсмоизоляция. Ұстайды ғой бізді сейсмоизоляция. Бізге не керек қой? Анау не керек те жаңағы нормативте жасалған нәрсе жасауымыз керек қой. Оған соны істейтін поставщик табуымыз керек, исполнитель табуымыз керек. Вот. Сонда сол жерде моменттер болып тұр ғой. Сол. Поставщик, да? Поставщик қазір. Оны сіз пока анаған жазамыз, анаумен сөйлесеміз, сыны ойналамыз. Олар сізге айтайын, мен бір-екі рет олармен былай запрос жасадым, по-своему оқыту. Бір жерде 10 мың евро сұрады расчеттарына. Қанша? 10 мың евро сұрады. Неге? Бірақ ол жерде объект үлкен еді да, намного үлкен еді. Сонда сіздерден бір менің ойым ғой енді, бұл шамалап айтып жатырмын. Айдеке, бұл как бы сказать, для информации, да, просто. Ну, бір 3-4 мың евро сұрайды ғой сіздерден, былайша айтқанда өлгенде. Сол исполнитель табу керек. Бұны анау-мынау істей алмайды. Бұл жаңадан шыққан бәле ғой. Онсыз никак кіре алмаймыз. Кіре алмайды, ешбір жаққа талап етеді ғой ертең. Талап етеді ғой оны. Мен ВКО-ның эксперттерін танимын мен. Ана сіз танисыз ба? Фархат деген кісі, Аканишникова деген эксперт, Өскемен қыз бар. Иә, осы. Біз ВКО-ға түсірсеміз ғой, көбісі. ВКО қарайды көбісі. Жоқ, енді Айдеке, сіз енді мен давайте жігіттер мынаны істемей қойыңдар, мен өзім жауап берем деп мойныңызға міндет алсаңыз рискті, онда да. Бірақ мен бұған не сторонникпін да, ондай өзіңізде айтып жатсыз ғой, нормативпен жүрейік деп. Сол мәселе сонда ғой. Бұл сосын мен алайын деген, мен бірінші сол эксперттерге хабарласам ғой. Сол эксперттерге Фархат ағаға барам, оның алдынан өтем, аға міне бізге сізге келеді осындай проект. Сейсмоизоляция деген бар екен, қазір онсыз кіре аламыз ба, өте аламыз ба, сіз жібересіз бе деп. Ол айтатын болса, қазір қажет етпейді, кіре бер десе, сондай вопростар болса. Ол айта алмайды оны. Тіке тұр ғой, нормативте жазылып тұр. Немен анау комитеттің приказымен, керек болса мен приказ тастайын сізге, отдельно бекітіп қойған сейсмоизоляция для детских садов обязательно деген. Мынандай кісі ғой, Фархат кісі ғой, или жоқ, или я деп айтатын кісі. Көрдіңіз бе? Ол керек жоқ болса, жоқ сөйлесіп керек болса. Айтады, сөйлесіңіз, яғни жоқ қой, бірақ дегенмен ол кісі айта алмайды деп жатқаным ғой сізге, өйткені ол үкіметтің талабы. Оны біледі ғой, эксперттер біледі ғой қазір. Скорее всего, немеге в общем, соны жасауға сонымен істейік дейсіз ғой сразу, соған планды соған жасайық дейсіз ғой сразу заданияны. Оныңызда дұрыс, онда. Айдеке, былай ғой, ертең бір тексеріс болып қалады, заңдар өзгеріп жатыр, строительный кодекс өзгеріп жатыр, талапты жауапкершілікті күшейтіп жатыр. Бір жерден болмаса бірден шығады, ертең административный нарушение, уголовный делоға шейін ауысып кетуі мүмкін ғой. Бұл безопасностьқа байланысты ғой, қауіпсіздікке байланысты ғой. Тем более детский сад. Ана жақтан прокурорың шығады ақиып, аузына келгенін айтып, мысалға да. Дегенім ғой, просто мен сізге как добросовестный исполнитель айтып жатқаным ғой. Жоқ, жақсы, Сережа, мен сізбен ешқандай нем жоқ, сіздің сөзіңізге келісіп отырмын. Енді кіммен, Аслан мен Тимур сұрағым бар еді, сіздер сондай немен көрдіңіздер ме, жаңа сейсмоизоляция бойынша? Сонда мен бұрынғы проектілердің ішінде болдым ма? Айдын, сейсмоизоляция — это новая тема. Новая тема, да? Это новая тема. Аслан, сіз Я не делал. Не делали, да? Ну, да, но. Не, это, скорее всего, вот эти, как его, гасители, чтобы разрушение здания не было большим, наверное, для этого они сейсмоизоляция. А какие они там, я не знаю вообще. Это новая тема. Жігіттер, былай ғой, я извиняюсь, перебью. Давайте так подойдем. Вот для чего предназначено, это, скажем так, для нас пятый вопрос. Первый вопрос — необходимость его соблюдения. Вот в чем вопрос. Вот это надо понимать. Ну, если Серика, я видел опыт, когда было прописано, это обошли экспертизы, но потом
впоследствии строительства прокуроры это, возбудили там дело, короче, через это заявление от отдела строительства. И потом прокурор копался. Да. Сондан айтайын дегенім сіздерге, смотрите, вот вы сказали же новое дело. Мне где-то лежит письмо, даже вот Казинца, вот Айдекин вчера в чате писал, что сейчас проходит экспертизу без этих сейсмоизоляций. Было такое, да, но сейчас уже ситуация изменилась, сейчас вот требует это все. И у меня, кстати, было письмо от Казинца, они даже подтверждали, что у них даже опыта нет в этой части, да. Но сейчас ситуация изменилась, экспертиза требует. И моих знакомых, партнеров экспертиза раза два возвратила в связи с отсутствием сейсмоизоляции. М. А Серик аға, потом вот девятиэтажка керек, только садикке келгені керек қой. Садик кетіп керек, девятиэтажка керек жоқ. Девятиэтажка біз жолымыз ашық. бұл жағынан. Онда аға былай істейік, онда садикті бар ғой, кішкене ұзағырақ не жазайық. А девятиэтажка бізде бар ғой, почти ТЖСі бәрі дайын тұр. Ол біз оның ондаймен үшеу өткенбіз, үшеуінде де положительный заключение бар. Тура сол секілді біз адаптация жасай салдық үшінші проектіге. Көрдіңіз бе? Иә. Біз онымен екі рет өттік, уже госэкспертиза, уже положительный заключение. Тура сол ғой, один в один. Былайша айтқан кезде. Сіз маған солардың не ғой, онда повторное применение болып тұр ғой, повторное применение болып тұр ғой. Технический тілмен айтқанда. Біз повторный применение болып тұрғанда ол кезде проектный организация басқа, бізде біреуінде біз екенбіз ғой, біз. Повторный применение, сізде ол жерде проектировщик сіздер емес па, основной проекттің несі, егесі? Біреуінде біз емес, потому что ол жерде қалай, біз сыздық, бірақ басқа бір фирманың атынан өздері лицензиясын берді, чтобы біраз ақшасына үнемдеу үшін, авторский надзорды алу үшін өздеріне. Біз оларға сызып бердік, полностью, бірақ экспертиза, бірақ біз олардан біздің лицензиямен сызған жоқпыз. А екіншісі біздің олжа проектпен сыздық. Жоқ, мен Айдекет, мені кешіресіз, мен сәл түсінбей жатырмын да, сіз айтып тұрсыз ғой, КЖ дайын, мана дайын деп жаңағы сіз өзіңіздің істеген проектті дайын деп жатсыз ба, или басқа компаниямен атынан шыққан проект дайын деп жатсыз ба? Соны біздің компаниядан шыққан проект дайын деп тұрмын, өзіміз. Онда проект маған жіберсеңізші полностью, бүкіл материал, заключениемен бірге, бәрімен бірге. Біз соған бізге жеңіл болады да, повторное применение деп кірсек, экспертиза өту жеңілдеу болады. Жеңілдеу болады, иә? Конечно, повторное применение деген бар ғой. Официальный термин бар ғой, повторное применение деген. Маған жіберіңіз, барлық материалдарды жіберіңіз маған, мен біле отырайын. Не айтайын деген, тағы да эскизный проекттік бітпеген ғой, қалай болады ол? Кім жасайды эскизный проект? Эскизный проект қиын емес, бізде өзіміздің неде қазір екі архитектор отыр, опытный архитектор. Қазір Тимур қосылды еще. Тимурдың сопровождениесімен оны жылдамдатып істеп, несін алып берем, согласованиесін. Онда былай қылайық, Айдеке, сіз маған повторное применение проект жіберіңіз, мен құдай қаласа бүгін график выполнения компания ішіндегі график дайындайын, жаңағы. Мына девятиэтажға қанша уақыт бар бізде проект жасау үшін? Сол тоже екеуін уақыт бар ғой, майға дейін деп айтқанбыз, береміз деп. Бір жарым ай дексе. Онда мен нені ашықтырмайық, садикті ашықтырмайық жәнегдейші, бүкімен бәрін алайық, оны где-то июньге уақыт алайық оған, хотя бір девятиэтажкасын істеп берейік. Иә, дұрыс түсінді ме? Не, Айдеке, онда материалдарды жіберіңіз, мен онда бүгін түстен кейін календарный график жіберейін, кешке таман хабарласайық, или таңертең, желательно бүгін кешке, сол графикті мақұлдайық, жаңа график выполнения работ біздің проектный жұмысты да, жаңағыдай, бір жарым айдың ішінде мен келтірейін соның бәрін. Соны мамандармен бәрімізбен мақұлдасайық. Жақсы ма? И сол тәртіпті, сол графикті сақтап жүруге тырысайық максимально. Жақсы. Сол графикті, сол протокол арқылы керек болса бекітіп қояйық протоколды. Барлық мамандар арасында, гаптардың арасында, сіздер басшылардың арасында бекітіп, соған қол қойып, сонымен жұмыс істейік. Жақсы. Онда жақсы түсінікті, садикті асық істемейміз қазір, максимально ойланып алайық. Онда девятиэтажканы бірінші қарастырайық.
Да, енді Тимур, садиктен онда ойлап, сізге қазір Айдаке, қазір Ау. мен кешірерсіз сөзіңізді бөліп жүрдім. Садиктен сейсмоизоляция туралы поставщикті іздеңіз онда. Іздей аласыз ба, таба аласыз ба? ол жоғын тоқтамау мен де іздейін, сіздер де таныстарыңыз болса да қарастыра беріңіздер. Мен де Хорошо. жан жақтан қарастырамын. Екінші мәселе, Аха. техусловиялар сіз айттыңыз, біз бәрін жаңартып жатырмыз дедіңіз. Сол маған нагрузкілер керек, сол нагрузкілерін жіберіңіз, сосын қашан шығады техусловиялар? Өйткені техусловияға байланысты қазір айтып болайын қазір мен. Техусловия бойынша тағы да қосымша запрос керек, топосъемка жасау керек, оған бәріне хат жазу керек, тапсырма беру керек. Ол да бір определенный уақыт алады да бәрімізге. Қашан шығады техусловия? Водоканал бар бізде, не тепло бар, только электричество ғана қалды. Электричество уже беру керек вот скоро. Айдаке, бар деген сөзіңіз имеется в виду обновленный ма, алды, который маған жіберген? Обновленный. Енді жіберсек? Не, обновленный. Жаңа түсіндім мен, хорошо. Тоқ қашан шығады енді? Тоқты қазір мен тағы да барып білейін, қазір жігіттерге айтып онда жылдамдатып жүрейін. Мына жақта екі вариант бар, тез келетін, тез келмейтіні бар, тез істейтінге қосылу керек болып тұр. Бәрі болып тұр ғой. Неге телефон жоқ? Телефон, мен мысалы детский садта телефон көрмедім вообще. Телекомдікі. Техусловияда дейсіз ба? Интернет деген телефондығын көрмек таппадым, мен қатар естіп тұрмын ба? Интернет пен телефон жоқ, біз алғандықпыз даже. Олар қажет бола ма? Қажет қой, конечно, интернет керек қой. Керек, обязательно. Слаботочка. Слаботочка керек болды. Онда вот міне. Телефонизация. Жоқ, неге диссертация керек жоқ қой деймін, кажется. Оған да керек қой. Халыққа интернет таратпайсыз ба? Өздері жасап болады ғой. Жоқ. Обязательно. Там кабели проводить надо, щитки должны быть, естественно. Это целое направление. Вот кабель, он же не будет его потом по гофре тащить, это же некрасиво снаружи. Нет, опять же, красиво, некрасиво, это пятый вопрос. Это нормативный требование, мы должны соблюсти его. Да, надо. Сергаға вот бізде басқа алдыңғы өткендерде там письмо болған, заказчиктің өзінен без телефонизация, там сондай письмо. Ол дұрыс емес ол. Заданияда болған жоқ, алдында да телефонизация деген. Не, нормально. Айдаке. Ол жарайды. Қажет болса да алайық. Ол обязательно требование ол. Со стороны ЧС даже надо телефон. Да, конечно. Ол не ғой, серьезный сұрақ қой. Все понятно. Кім? Тимур, извиняюсь, Тимур. Кеше айтайын, Тимур, мен сізге кеше границу для расчета инфляции сұрадым ғой сізден. Не болды, бермейсіз ғой что-то? Дам сегодня, дам. Сегодня дадите, да? Ну хорошо. Не, Айдаке, материал ПДП запрос кетті ма? Кетті. Осында қазір главный архитектор шықты, соны шыққаннан кейін сразу береміз деп отырмын. Ол да кедергі болады біздің жұмысқа. Өйткені ол мысалы расчет инсталляцияға да керек болады. Кеше мысалы Тимур айтып жатыр ғой, қасында объект жоқ, мынау жоқ деп. ПДП-дағы болатын объекттерді инсталляцияға есепке алуымыз керек біз. Я запросил, они мне дали, Тимур мне дал выкопировку. ПДП. Это не совсем это документ, нам нужно официально получить от архитектуры. Со всеми этими положенными приложениями или где-то. Я понял, да. Не спорю. Так, получается, Сергаға вот техусловия, интернет и телефон қалуымыз керек, получается? Не, қазір мен чатқа жазамын, анау исполнитель проектировщиктен нагрузка аламыз, қанша телефон керек деген сияқты, сол кісі береді, и сол мен хат дайындап беремін сізге, запрос на получение телекомға. Туды алуға. Сол хатты жібереді сол жаққа. Хорошо, жақсы. Сіз онда ертеңге қалған. Онда итог жасап жіберейік. Онда сіз тоқтың техусловиясын асып тұрасыз. Иә? Так, эскизный проект туралы біз не шештік? Эскизный проект туралы. Интернет, телефон тоже. Кім формировать етеді? Тимур, вы закончите эскизный проект, да? Да. На садик или на оба объекта? На оба.
Ну, я Сначала закончил. А? Сначала девятиэтажка, потом остальное. Ага, вы постройкам В отпишите. общем, екі Тимур ғой бізде Иә, ответственный. иә, иә. Бізде офиста отыратын Тимур ғой. Тимур сол бүкіл құжаттардың бәрін дайындайды. Сіздермен согласовать етіп отыр. Ну хорошо, онда мен осы біздің совещание туралы қысқа протокол дайындап жіберейін. Кім не істейтінін соны сонда қол қойып жейік, сонымен жылжиық. Сонда кішкене былай дисциплина болады да, Айдеке. Дұрыс, иә, Серік. Бола ма, Сүлге, Айдеке? Болды. Алло, Айдеке. Иә. Мен айтып отырмын да, мен осы совещание бойынша протокол дайындап жіберейін, не шешкеніміз туралы да, соны қарастырып қол қойып жіберейік, и сонымен жылжиық тоже. Мақұл ма? Бола ма? Жақсы. Все, рахмет, түсіндім. Хорошо, жақсы болады онда. Рахмет. На связи. Жақсы. Давай, саламат.